Жаңа технологиялар бойынша, жаңа инновациялық бағдарлама бойынша осы біздің үйірмеге Lego Education бағдарламасы енгізіліп отыр. Бұл бағдарламаның бізге қазіргі таңда өте қуантарлық жағдайы, ол балаларға өте ыңғайлы, улы заттарсыз, қауіпсіздігі жағынан бізге қолайлы бағдарлама. Балаларға, мысалға, мектепке дейінгі балалар болсын, бастауыш сынып балалар болсын, жоғарғы сынып балалар болсын, өздерінің ойының дамуына логикалық және моторика жағынан да өте ыңғайлы. Неге Лего? Өйткені Лего шынына келгенде біздің кішкентай кезімізден де осындай конструкторлар болған. А қазір заман талабына сай әрине жабдықталған Лего бағдарламасы балаларға өте қызықты, олар жалықпайды, қолдануға өте жеңіл. Оқушылар басқа ойындарды ұнатпауы мүмкін, бірақ Лего ойындарын ұнатпауы мүмкін емес, өйткені бұл өте қызықты. Тек қана роботтарды жинау ғана балаларды қызықтырмайды. Осы робототехника бағдарламасы бойынша олар көп қалалық, республикалық, күләлемдік жарыстарға да қатысып жүр, олимпиадалар өткізіп жатыр. Сонымен қатар робототехника қазіргі таңда балалардың мамандық таңдау кезінде де көмектесетіні, өйткені егер техникалық шығармашылықпен айналысатын бала, ол ертең техникалық жоғары оқу орындарына түсіп, өздерінің мамандықтарын дұрыс таңдауына барлық жағдай жасалған. Осы біздің оқушылар сарайында ғана емес, қазіргі таңда біздің барлық республикалық білім салаларында осы робототехниканы енгізу туралы көп әңгімелер болып жатыр. Мектептерде робототехникадан факультативті сағаттар беріліп, кейбір мектептер біздермен қатар осы робототехниканың дамуына көп үлес қосып жатыр. Робототехника ашылғалы бері жинаған бір роботымыз, ол Айбала роботы. Біздің осы оқушылар сарайының балалары оны жақсы біледі. Ол робот қайда біздер өзіміз көрмей ашатын болсақ та, мүмкін бір жерде іс-шаралар өткен кезде оны өзімізбен бірге алып жүреміз. Негізінде робототехниканы инновациялық әдістерде қолдану ол мемлекеттік бағдарламамызға, Қазақстан 2050 бағдарламасына кірудің бірде бір жолы деп санаймын.